Алтын доп арнасының алтындай достары, ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Ең жақсы спорттың жанкүйерлері. Алтын доп арнасына қош келдіңіздер. Оның жүргізушісі мен Мақсат Манабұлы. Бүгінгі біздің арнамыздан көретін ақпараттарыңыз мынандай. Ливерпульдің жаңа бапкері алғашқы трансферін айтты. Хулиан Альвареске Барселонадан басқа клубтарда қызыға бастады. Реал Мадридтің нағыз жұмысқа кірісетін кезі жетісінен кейін. Оған дейін болып жатқан қызықтарды біз осы бағдарламада айтып бердік. Және де басқа да жаңа трансферлер бар. Барлық ақпараттар бүгінгі шығарылымда. Еңбегімізді бағалап, лайктарыңызды басып арнамызға жазылып қойсаңыздар, біз өте қуанышты болар едік. Қолдап жүрген достарға алғыс айта отырып, бүгінгі ақпараттарымызды бастаймыз. Кеттік. Ливерпульдің өзгерістері жайлы айта отырайық. Арне Слот ресми түрде Ливерпульдан кеткенін өздеріңіз білесіздер. Достар, енді кезекте оның орнына Андони Ираола келді Бормунд клубынан. Және де барлық жарты оқырмандар мынау Хави Алонсоны жіберіп алғаны өкінішті болды деген сияқты ақпараттар айтып жатыр. Бірақ та Хави Алонсоны шынымен де Ливерпуль өздеріне алғысы келмеген екен. Бірінші себебі олар бірінші шақырған кезде оларды лақтырып Хави Алонсо Реал Мадридқа кетіп қалған үшін ренжіп қалған. Екінші себебі Хави Алонсоның жалпы тактикасы Арне Слотқа жақын, және де өзінің ойынан ары қарай ештеңке жасай алмайды, және де сәл қорқақтау ойнайды деген тұжырымдама жасаған екен. Ал мына жаңадан келген Андони Ираола Слоттан қарағанда клопқа жақын дейді. Клоптың стиліне келеді бұның стилі. Бұл бас салғаннан бас салады, бастала салып бас салатын бапкер, тек қана шабуыл жасайды, нәтижесін береді, қорықпайды, ашық ойын көрсетеді. Сондықтан да осы Андони Ираолаға көздері түскен екен. Бірінші жаңалық осы, дұрыс таңдау жасады ма Ливерпуль? Өздеріңіздің ойларыңызды айтып отырыңыздар. Екінші таңдау енді өздеріңіз білесіздер. Ибрахим Канате кетті, қайда кетті, не болды оны айта жатармыз. Канате Ливерпульдан ресми кетті. Енді оның орнына қорғаушы алудан бастаған екен. Андони Ираоланың алғашқы трансфері Ливерпульдағы Забарный болады деген ақпараттар шығуда. Оны Парис Сен-Жермен осы Бормундтан алған еді 65 миллион евроға, бірақ та ол өзінің құнын ол жақта ақтамады. Парис Сен-Жерменде негізгі құрамның ойыншысы бола алмады. Сол мақсатпен алса да. Және де ол Андони Ираоланың кезінде Забарный деген ауыспайтын ең бір команданың лидерларының бірі болған. Және де Забарныйға әлі де Андони Ираола сенеді. Сондықтан да осы Канатенің орнына Забарныйды алып келеміз деп қарастыруда. Манчестер Юнайтедтің де ақпараттарын жеткізе отырайық. Манчестер Юнайтед келесі маусымда Чемпиондар лигасында ойнайды. Сондықтан да құрамды кеңейтуі керек. Өздеріңіз білесіздер, қазір бастапқы трансферлерді жартылай қорғаушыдан бастағысы келіп отыр. Себебі Бруно Фернандештің жасы келіп қалды. Казимиро командадан кетті деген сияқты. Жалпы енді ең болмаса осы Казимироның орнын жауып қояйық деп тамаша трансфер жасады. Аталантадан керемет ойыншы алды. Казимиро сияқты бразилецтің орнын, бразилиялық ойыншының орнын бразилиялық ойыншымен басты. Ол Эдерсон, Аталантаның ойыншысы. Эдерсонды Манчестер Юнайтед қазіргі таңда құрамдарына қосты. Бүгін ертең медициналық тексерістерден өтеді. Содан кейін ресми хабарланатын болады. Жалпы ресми хабарландыру деп есептей берсеңіздер де болады. 40 миллион евроға алды, және де 5 миллион евро бонус ретінде тағы да беретін болады Аталантаға. Өте тамаша трансферлердің бірі. Бұл ойыншыға талай топ клубтарының да көзі түсіп жүрген болатын. Манчестер Юнайтедке бұйырған екен. Енді бір қызық ақпарат, осы басында Анчелоттидің кеңейтілген құрамына, Бразилия ұлттық құрамасына енген болатын бұл, бірақ нақты құрамға енбей қалды. Бразилия ұлттық құрамасына осы әлем чемпионатында көмектесе алмайды Эдерсон. Демалғаны Манчестер Юнайтедке де жақсы шығар. Енді Манчестер Юнайтедтің жанкүйерлерін алғашқы трансферлерімен құттықтаймыз, бірақ та бұнымен тоқтап қалмайды. Манчестер Юнайтед кемі осы позицияның өзіне жартылай қорғанысқа тағы да 2 ойыншы аламыз деген ойлары бар екен. Ең бір қиын трансферлердің бірі осы Альварес шығар. Альварес біресе анда барады дейді, біресе мында барады дейді, біресе кетеді дейді, біресе кетпейді дейді. Альварес айтады, Барселонаға барғысы келеді, Барселонаға келіп жатыр деген әлемдік басылымдар айтып жатыр. Енді шындыққа жанасады. Барселонамен жеке келісім шарттарын, өзінің жалақысын, басқасын, қанша жыл ойнайтынын жеке келісім шарттарын реттеп қойды дейді. Енді Барселона Атлетикодан ала алмай жатыр ғой. Атлетико мен Барсаның арасында бір қақтығыс
қақтығыстар болып кетті, бір түсініспеушіліктер болып кетті. Осы мәселе Барса мен Атлетиконың арасында ушығып кетті де, Атлетико енді тырысып қалды. Осы жерде жер астынан жік шықты, екі құлағы тік шықты, Парис Сен-Жермен келе қалды ғой. Атлетико Мадридқа бер, бізге біз деген 165 миллион евроға аламыз деді. Ал Барселона болса, оған дейін 135 миллион евро максимум ұсынып отты. Ең көп дегенде 135 миллион евро ұсынды. Ал Парис Сен-Жермен болса, біз 165 миллион евроға аламыз, айналайын бере қойса, інім деп келді. Ал Атлетико Мадрид әлбетте көп ақша тапқысы келеді. Оған өзінің қарсыласына кеткенден қарағанда басқа лигаға кетіп қалғаны тіпті жақсы. Сондықтан да Атлетико Мадрид Парис Сен-Жерменге сатқысы келеді деген ақпараттар шығуда. Енді осы Альварестің қайда баратыны түсініксіз болып жатыр. Енді Атлетико Мадрид барынша Барселонаға бергісі келмей жатыр. Қойға қасқыр шапқанда иттің тышқысы келеді деген сияқты Атлетико Мадрид жалпы айтқанда тышық қойды ғой. Енді Барсаға бергісі келмейді, қалайда өзінше ерегесі батыр, бірақ түбі қандай болатыны белгісіз. Ал енді Атлетико Мадридтің өзі осы Альваресті сатқан кезде Виктор Осимхенді аламыз деген ниеттері бар екен. Қазіргі басылымдар солай жазып жатыр. Виктор Осимхенді Альварестің орынбасары ретінде қарап жатыр. Виктор Осимхеннің қазір трансфер маркет порталындағы бағасы 75 миллион евро, оны бір 90 миллион евро немесе 80 миллион евроға Галатасарайдан сатып ала алады. Негізінде осы Альварестің орнын білдіртпей жауып кетуі де мүмкін. Виктор Осимхен де өте мықты ойыншы. Жалпы осы маусымда Галатасарайдың сапында 22 ойынға қатысып 15 гол салған, өзінің клубының үздік бомбардирі. Ән болған, жыр болған Рафаэл Леаоның ақпараттарын сіздерге жеткізіп берейік. Енді бұл осы Миланнан кетеді деген ақпараттарды әртүрлі басылымдар айтты, біз сіздерге жеткіздік. Бірақ бұл жолы енді нақты 100% себебі Рафаэл Леао өз аузымен айтты. Мен Миланнан кетемін, мен Миланға барымды салдым, мен Милан сияқты ұлы клубтың қатарында болғаныма өте қуаныштымын. Енді маған жаңа бір белесті бағындыру керек сияқты, кететінім нақты дейді. Енді Миланның бұны жақтырып отырғаны шамалы. Бұған бекер сенім артыппыз, біз қателесіппіз. Бұл еңбектенбейді, жақсы көрмейді, жүгірмейді, көмектескісі келмейді деген сияқты Миланның жанкүйерлерінен де басшылығынан да бұның тарапына үлкен сындар айтылған болатын. Және де осы сындар да көмектесті ғой енді Рафаэл Леаоның кетуіне. Жалпы Рафаэл Леаоның трансфер маркеттегі құны 50 миллион евро тұрады. Жақында ғана бұл 90 миллион евро тұрған болатын 2 маусым бұрын, қазір 50 жартысына дейін төмендеп кетті. Енді масқара. Бірақ бұны 60 миллион евро беретін болса, кез келген клубқа сатуларына дайын екенін айтты Милан клубы. Бұған қызығып жатқан кейбір ақпараттарда Арсенал дейді, Астон Вилла дейді, Фенербахче, Галатасарай, Тоттенхэм дегенде ақпараттар шықты. Бірақ енді өзім Тоттенхэмнің жанкүйері ретінде Рафаэл Леаоға қалай қараймын? Мен жалпы алса да өте қатты өкінбеймін, алмаса да өте қатты өкінбеймін. Бұның ойнап кетуінің өзі екі талай негізінде. Бірақ Арсеналға баратын болса, Арсеналда бұл тағы да орын таппай қалатын сияқты. Орын таппай баптанба деген сияқты. Бабына да келмейді, орнын да таппайды. Ары қарай тағы да қирап қалатын сияқты. Сондықтан да Рафаэл Леао үшін Арсеналға барған дұрыс емес шығар. Ал Астон Вилла ең бір сәтті баратын жері, Чемпиондар лигасында ойнайды, және де көмектесе алады. Негізгі құрамнан орында ала алатын сияқты. Бірақ Түрік лигасына кету тағы да ары қарай құлдырау сияқты болып көрінеді. Сондықтан да негізінде осы АПЛ-дың Тоттенхэмға немесе Астон Виллаға келгені ең дұрыс нұсқалары шығар. Бірақ енді бұл осы жазғы трансферлік терезеде бұл аталып өткен клубтардан басқа да клубтар ұсыныс жасайтын болады. Негізінде Рафаэл Леаоны қай клубқа жарасады деп ойлар едіңіз, өз ойыңызды айта отырсаңыз. Реалдың да ақпараттарын бере отырайық. Флорентино Перес президент болып әзірге отыр. Жақында сайлау өтеді, бірақ та президенттік өзінің деңгейіндегі жұмыстарын дұрыс атқарып жатыр. Ибрахим Канатені тегін Ливерпульдан өздерінің қатарларына қосып алды. Қазір енді Реал Мадридтің қорғанысын реттеу керек болып тұр. Негізгі мәселе қорғаныста болып тұр. Осыған мән беріп отырған Флорентино Перес бәрін реттегісі келеді. Ибрахим Канатені алды. Және де Ибрахим Канате қазір медициналық тексерістерден өтіп жатыр. Ресми түрде 1-2 күнде хабарланатын болады. Және де
Дензел Dumfries. Интердан негізгі өте мықты қапталдағы қорғаушы Дензел Dumfriesті 20 миллион евроға ғана қатарларына қосып алды. Бұл екі ойыншыны да атап өтетін болсақ, негізі аннан келген, мыннан келген, аннан қашқан, мыннан қашқан ойыншылар емес. Екеуі де Реал Мадридқа шынымен де көмектесе алатын деңгейдегі қорғаушылар деп айта аламыз. Және де алдағы сайлауды күтіп отыр. Сайлаудан кейін көп өзгерістер жасайды. Мықты трансферлер жасаймыз. Оған дайын болыңыздар. Реалды міндетті түрде күшейтеміз деді Флорентино Перес. Флорентино Перес енді өз деңгейінде мықты президент қой. Реалды Реал қылған, осы келгелі шайқады ғой Реал. Сондықтан да Флорентино Переспен таласқа түсудің өзі де бір ақымақтық сияқты меніңше. Ал енді Энрике Рикельме деген таласып жатыр ғой қазір Флорентино Переспен. Энрике Рикельме деген бір түрлі ходтар жасап жатыр. Родриді алып келемін дейді. Енді Родридан басқа да мысалы Флорентино Перес Витиньяны әкелем деп отырған кезде бұл Родриді алып келем дейді. Уже қазірдің өзінде Манчестер Ситиға керек емес. Холланд алып келем деді, егерде мен президент болатын болсам дейді. Ойпырмой. Бостың қолында тұр екен да бәрі. Сен президент болсаң Холландты берейік деп. Манчестер Сити дайын отыр екен. Ол түк емес. Мен президент болатын болсам Микель Артетаны алып келем Арсеналдан Реал Мадридқа бапкер ретінде деген екен. Мәке, сіз қатты кетіп барасыз, Мәке, жотам. Остановись. Енді бұл уәдені беріп орындалмай қалса тіпті жаман болады ғой. Негізінде президент болу үшін осындай қадамдардың жасалуы керек па, керек емес па? Осы Реал Мадридтің жанкүйерлеріне ұнау үшін мен Барселонаны жек көремін, Барселонаның Ла Лигадан ұшып кеткенін қалаймын, мүлдем жоғалып кеткенін қалаймын деген сияқты бір сұхбаттарды да беріп үлгерген екен. Негізінде бұл мықты президент, мықты адамның айтатын әңгімелері емес сияқты меніңше. Сондықтан да президенттікке әзірге тек Флорентино Перес лайық па деп ойлаймын. Реал Мадридтің президенттігіне енді 1-2 күнде мінекей өтеді. 7-сі күні президенттік сайлау Флорентино Перес болатыны белгілі. Содан кейін тағы да Реал Мадридта жаңалықтар болады. Бүгінге осы достар, назарларыңызға рахмет. Арнамызға жазылып қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Біз сіздер үшін жиі футбол ақпараттарын шығаратын арнамыз достар. Қолдап жүрген достарға тағы да алғыс айтамыз.